Ел арасында психологқа психолог керек дейтін әдемі тәмсіл мысқылды сөз бар. Көбінде әзіл оспаққа қаратып айтып жүргенімен, негізі ол ғылыми тұжырым. Кәсіби талаптардың бірі психологқа қойылатын. Өйткені психология жанның ілімі болғандықтан, жан деңгейінде жарақатпен, түрлі травмалармен, комплекстермен жұмыс жасайтындықтан, ол энергиялық тұрғыда өзінің кері әсерін адамға тигізуі мүмкін. Тіпті психологтың өзінің шүңетіне тартып кететін жағдайлар болуы әбден мүмкін. Ондай жағдайда психолог клиенттің образына түсіп қалуы мүмкін деген сияқты. Осы тұрғыдан сапалы қызмет көрсету үшін және дұрыс жұмыс жасау үшін, адамдарға кәсіби деңгейде көмек беру үшін бұл жеке терапияның маңызы айрықша. Мен де қазір өзімнің апталық сеансымның бірінен шығып келе жатырмын. Осы арқылы психологқа барғысы келетін азаматтардың барғалы отырған маманында жеке терапиясы бар ма, жоқ па, супервизия бар ма, жоқ па, соның барлығын біліп ап барғаны дұрыс деп айтқым келеді. Өйткені кәсіби деңгейде қызмет көрсету үшін, кәсіби деңгейде сіздің мәселеңізді шешу үшін бұл психологқа ауадай керек дүние. Сондықтан осыны ескере жүріңіздер. Психологқа барғысы келіп жүрген, психолог іздеп жүрген азаматтар болса, бұны міндетті түрде белгілеп кетіңіздер, немесе жіберіп қойыңыздар.